6 желтоқсан Қазақстан Республикасы прокуратура органдарының құрылған күні. Бүгінде еліміздегі прокуратура қызметкерлері өздерінің кәсіби шеберліктерін дәлелдеп, және қоғамның мүддесін қорғайтын ашық, әділ және тиімді жүйені қалыптастыра білді. Ал айтулы датаға орай Түркістан облысының прокуратурасы да игі шараларды қолға алып отыр. Яғни еліміздің болашағы жастармен етене байланыс орнатып, болашақ мамандарға кеңес беру мақсатында ашық есік күнін ұйымдастырды. Тақырыпты тілші тарқатады. Прокуратура күніне орай Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ-Түрік университетінің студенттеріне Түркістан облысының прокуратурасы ашық есік күнін өткізді. Ел болашағы білімді жастардың қолында атты тақырыппен ұйымдастырылған игі шарада болашақ түлектер прокуратура органдары жүйесінің қызметімен танысты. Мамандар жастарға прокурорлық қадағалаудың негізгі бағыттарын және қоғам мен еліміздегі тікелей рөлін түсіндірді. Ел болашағы білім жастарының қолында демекші, 6 желтоқсан прокуратура күніне орай облыс прокуратурасы прокуратура органдарының қызметімен таныстыру үшін Халықаралық Қазақ-Түрік университетінің 4-ші курс студенттерімен бүгін ашық есік күнін өткізудеміз. Бұл іс-шараның басты мақсаты прокуратура органдарының қызметімен таныстыру және прокуратура органдарына жұмысқа қабылдау тәртібін түсіндіру болып саналады. Сонымен бірге бас прокуратура жанындағы құқық қорғау органдарының академиясына оқитын болғандықтан оларға осы академияға түсу тәртібі, оған қажетті құжаттар және онда қойылатын талаптарды қазіргі таңда студенттерімізге жеткізу. Академия арқылы прокуратура органдарға қабылдау тәртібінің жүзеге асып жатқаны 2 жылдан астам уақыт өтті. Қазіргі таңда бүкіл құқық қорғау органдарына жұмысқа қабылдау үшін академияда оқып, бас прокуратура жанында құқық қорғау органдарының академиясында оқып, сол жердегі емтихандар тапсырғаннан кейін республика көлемінде прокуратура органдарына кандидаттарды және былайша айтқанда оқу бітірген түлектерді бас прокуратурамен жолдама алып, соған байланысты жұмысқа орналасады қазіргі таңда. Заңға өзгерістер енгізілді, құқық қорғау органдары қызметі туралы заңға өзгерістер енгізіліп, алдын тікелей жұмысқа қабылданатын болса, жергілікті жерлерде өзінің тәртібі арқылы қазіргі таңда ол тәртіп өзгертіліп, тек қана бас прокуратурада құқық қорғау органдарының академиясында бір көзден былайша айтқан кезде сол жерде оқып, олардың білімдерін жетілдіріп қосымша, өйткені олар жоғарғы оқу орындарында осы мамандық бойынша бітіргенмен білімдерін жетілдіре отырып, оларға алғашқы білімдерін осы прокуратура органдарына қажетті білімдерді тәжірибелерін көбейте отырып, дайын қызметкер ретінде жұмыс істеуге жолдама алады. Прокуратура органдарына жұмысқа орналасу үшін оқу мерзімі 1 жылға белгіленген. Оның ішінде 6 ай оқуды академияда оқиды, қалған 6 айын жергілікті жерде тәжірибелік практика деп айтамыз, тәжірибеден өтіп, сол тәжірибе жинақтаған тәжірибесін ала отырып, академияға барғаннан кейін емтихан тапсырып, сол жерде емтиханмен бағаланады бағалар. Емтихан қабылдайтын бас прокуратура жанында құқық қорғау академиясында өз комиссия құрылған. Сол комиссия келетін кандидаттардан билет алу жолымен, 3 сұраққа жауап беру жолымен олардың білім деңгейін, өз-өзін ұстау және де өз-өзін көрсете білу мүмкіндіктеріне баға бере отырып, сол жерде комиссия емтихан қабылдайды. Емтихан нәтижесімен комиссияның берген шешіміне сәйкес академия құқық қорғау органдары академиясына оқуға қабылданады. Және бір жыл мерзім оқып біткеннен кейін шығу экзамендерін қайта тапсырады. Сол шығу экзамендерін тапсырып болғаннан кейін, жаңа өзіңізге айтып өткендей, сертификат беріп, прокуратура органдарына жұмысқа орналасуға жолдама алады. Алғашқы жұмысқа тұратын кандидаттар, студенттер, олардың барлығы тек қана құқық қорғау органдарының академиясы арқылы жұмысқа орналасады. Ал 3 жылдық құқық қорғау органдарында стажы бар қызметкерлер болатын болса, оларды ауысу тәртібімен прокуратура органдарына ауыстыруға болады. Ал жаңа айтып өткендей, алғашқы жұмысқа тұратын студенттерге немесе алғашқы жұмысқа тұрамын деген уже бірнеше жыл бітіріп қойған азаматтарға барлығы осы бір тәртіп тек құқық қорғау органдарының академиясы арқылы. Сондай-ақ құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетіне қарасты Түркістан облысы бойынша департаментінің жұмысы таныстырылды. Кездесу барысында студенттер облыс прокуратурасының тарихи бейнеленген мұражайды, қызметкерлердің жұмыс кабинеттерін, жауап алу, тануға ұсыну бөлмелерінде көруге мүмкіндік алды. Түркістан облысының прокуратурасының ашық күніне орай бізді осы жерге шақырып, бізді прокуратура облысының қызметкерлерімен, қызметімен таныстырды, және де мұражайымен таныстырды, тергеу бөлімімен, кезекші прокурорлар бөлімімен таныстырды, және де академиялық оқуға қалай түсу керектігін, және де одан алдын қалай қандай тест тапсыратынымызды, тест қанша сатыдан тұратыны туралы түсіндірме жұмыстарын өткізді. Экономика басқару және құқық факультетінде құқықтану кафедрасында оқимын. Прокуратураның қызметтерімен түсіндіру барысында жалпы көп нәрсені біз бүгін білдік және де қызықтырды мені. Сонымен қатар ашық есік күнінде бас прокуратура жанындағы құқық қорғау академиясына оқуға түсу тәртібі түсіндіріліп, тиісті ақпараттар ұсынылды.
Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.